Алғыс білдірудің маңызы өте зор. Біреудің шынайы алғысына бөлену адамға үлкен рухани әсер береді. Ал бүтін бір ұлтқа алғыс сол елдің салт-дәстүрін, тілін, тарихын құрметтеуден басталмақ. Снежанна Пузикова қазақ еліне алғысын мемлекеттік тілді меңгеруімен жеткізді. Қаламыздағы нөмірі 51-ші жалпы білім беретін гимназияның 3-ші сынымында оқитын ол балабақшада да қазақ тобында болған. Ата-анасы орыс ұлтынан болса да, Снежанна үйде көбіне қазақша сөйлейміз дейді. Сары ақпыз қарамыз, бәріміз де бауамыз, бір қалада тұрамыз, бір мектепке барамыз. Тілегі бір, жүрегі бір, достарыммен біргеміз, алғыс айтып туған елге тату-тату жүреміз. Снежанна үйде мультфильмдерді де қазақ тілінде қарайды екен. Достарында көбісі қазақ балалары. Мемлекеттік тілде еркін сөйлейтін оны қазақ мектебіне анасы берген. Ал Ангелина Ким осы гимназияның 7-ші сынып оқушысы. Ол да алғысын қазақ тілінде жеткізді. Ағайын туған бар адам, алғыс айтып бүгінде мерекеде осындай да шаттанады, күледі, сәулесімен жарқырап төксін жарқын күн нұрын. Қазақстан халқының арта берсін бірлігі. Мерекеге орай мектеп қабырғасында кемеңгер пікір сайыс клубының ұйымдастыруымен оқушылар арасында алғыс пен ризашылық тақырыбында дебат өтті. Алғыс айту күнін оқушылардың арасында насихаттап, өздерінің позицияларына қарай түрлі пікірлерін білдіру арқылы, идеялармен ауысу барысында осы кішкене өзге этностардың тарихы жөнінде қосымша білім алу арқылы біздер осы бүгін қосымша сабақ ретінде енгізіп жатырмыз. Қызықты пікір алмасулар болып жатыр, бір-біріне оқушылар сұрақтар қойып, жалпы осы күн барысында көптеген ақпараттар алып жатыр деп есептейміз. Сонымен қатар оқушылар қабырға газеттерін шығарып, сүйікті мұғалімдеріне, ата-аналарына деген алғыстарын жеткізуді ұмытпаған. Азамат Әбілқайыр, Алтынбек Дәуітов, Арайлы таң.